Елімізде орман өрті өршіп тұр. Жыл басынан бері 250 жасыл алқап қызыл жалының құрсауында қалды. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 2,3 есеге көп. Тағы 15 оқиға далалы жерлерде болған. Мұндай мәліметтермен төтенше жағдай министрі Владимир Башко бөлісті. Ведомство басшысының айтуынша өрт жағдайларының жиі орын алатынына қарамастан оттың шарпу алаңы азайған. Бұған ғарыштық бақылау жүйесінің көмегі көп әсер етті. Аталған жүйе арқылы қызыл жалынға оранған ұшақтарды жедел анықтап тауға мүмкіндік бар. Жаз маусымы басталғалы бері жерді қаштықтан қадағалаудың арқасында 871 өрт оқиғасы уақытылы сөндірілген. На сегодняшний день біз жерді қашықтықтан бақылау жүйесі арқылы оттың нақты географиялық орналасуын анықтап, тез арада шара қолданамыз. Сондықтан өрттің жайылу ауданы азайып отыр. Жалпы ағымдағы жылға өрт оқиғаларының 56% осы ғарыштық бақылаудың көмегімен анықталған.